Сәлем, достар! Бүгін сіздерге өзім жасайтын шашқа арналған пайдалы лайфхакпен бөліскім келеді. Егер шашыңыз көп түсетін болса, жай өсетін болса, қайызғақ болса, осы видеоны соңына дейін мұқият көріңіздер. Каналыма тіркеліп, лайк қалдырып, қоңыраушаны басуды ұмытпаңыздар. Бұл мен үшін жаңа пайдалы видеолар түсіруіме мотивация болады. Ал бастаймыз. Бізге B1, B6 және B12 витаминдері ампула түрінде керек болады. Кез келген аптекада сатылады, арзан тұрады. Видеода көрсетілгендей, барлық ампуладағы витаминдерді бір ыдысқа құямыз. Бұл витаминдерді бірге қолдануға болады. B1 витамині бас терісінің май бездерінің жұмысын қалыпқа келтіреді, шашты жай өсуіне пайдалы, шашты жылтыратып, ылғалдандырады. B6 витамині бас терісінің құрғауымен және қабыршақтануымен күресуге көмектеседі, қайызғақ пен қышу ықтималдылығын азайтады, шаштың құрылымын нығайтады, майлы жылтырды жояды. B12 витамині шаш фолликулаларының көбеюін жақсартады және зақымданған аймақтарды қалпына келтіреді. Сонымен қатар ол қан айналымын жақсартады. Бұл өз кезегінде тамырлардың қалыпты нәрлендіреді және олардың күшеюіне әсер етеді, шаштың өсуін ынталандырады және шаштың қалыңдығын көрнекі түрде арттырады. Әр витаминде 10 ампуладан болады. Мен бәрін құйып шықтым. Енді оны өзіміз күнделікті қолданатын шампуньға қосамыз. Жақсылап сілкіп, араластырып аламыз және шаш жуғанда қолданамыз. Результат өте керемет болады. Жасап көруге кеңес беремін. Достар, видео ұнаған болса, лайк басып, каналыма тіркеліңіздер. Жаңа видеоларды жіберіп алмас үшін қоңыраушаны басып қойыңыздар. Видеоны жақындарыңызбен бөлісіңіздер. Соңына дейін қарағандарыңызға рахмет. Сау саламат болыңыздар.